Бүгін орталық сайлау комиссиясы жанындағы лингвистикалық комиссия өз жұмысын аяқтайды. Өтініш берген азаматтардың ішінде әзірге 7 адам ғана мемлекеттік тілді еркін меңгергенін дәлелдеді. Бүгін кешке дейін әлі 2 өтініш беруші лингвистика комиссия алдында емтихан тапсыруы тиіс. Осы күнге дейін 27 азамат сайлауға қатысуға өтініш берді. Оның 25-і өзін өзі ұсынса, 2-і партиялар атынан түсіп кандидат ретінде тіркелді. Сондай-ақ 27 адамның ішінде 1 азаматты орталық сайлау комиссиясы қатысуға сушы ретінде тіркеуден бас тартты. Ал екеуі 40 жасқа толмаған деген шешіммен өтініштері қабылданбады. 8 азамат мемлекеттік тілді еркін меңгеру деңгейін дәлелдей алмаса, 3 қатысушы емтиханға мүлдем келмеді. Одан өзге тізімдегі азаматтардың ішінде тағы 3-і өтініштерін қайтарып алды. Олардың бірі Жақсыбай Бәзілбаев бүгін Қазақстан Республикасы президенті сайлауына қатысу туралы ұсынысын қайтарып алды.